Қазбақ екпесінен қалыптасқан иммунитет бүкіл мутацияланған штамдарға төтеп беруге қабілетті. Себебі вакцина инактивтелген вирустан жасалатындықтан құрамында барлық белоктың спектрі сақталады. Бүгінде отандық екпенің тиімділігі 96%-ті көрсеткен. Сынақтардың үшінші фазасы 9-шы шілдеде аяқталады деп жоспарланып отыр. Қазбақ вакцинасын әзірлеу барысында 60 жыл бойы қолданылған технология пайдаланылды. Сондықтан оның барлық компоненті сенімді, дейді ғалымдар. Қазвактың ерекшелігі, жаңағыда айтқандай, бұл толық 60 жыл бойы зерттелген. Оны бірнеше ұрпақтар өткізген, біздің аталарымыз, әкелеріміз, өздеріміз, және біздің балаларымыз бұл технологиямен таныс. Оның ішінде құрам бөліктері әбден қауіпсіз. Және де бұның әсер ету механизмі де тексерілген. Сондықтан да бұл міндетті түрде иммунитетті көрсетеді, иммунитетті тудырады, және бұл әбден қауіпсіз вакцина.